Саламатсыңдар ма студенттер? Бүгін біздің сабақтың тақырыбы сызба сызықтары. Сызба сызықтары 6 бөлікке бөлінеді. Негізгі тұтас жуан сызық, тұтас жіңішке сызық, тұтас ирек сызық, штрих пунктер жіңішке сызық, қос нүктелі штрих пунктер сызық. Негізгі тұтас жуан сызық. Негізгі қолданылуы көрінетін контуры 1 бет пен 2 беттің қиылысу сызығын сондай-ақ сызбаны шектейтін сызықтары мен оның негізгі жазуының графаларын кескіндеу үшін қолданылады. Жуандығы негізгі сызықтың жуандығына қатынасы бойынша 0.5 S-тен 1.4 S-ге дейін тұтас жіңішке сызық. Негізгі қолданылуы өлшем және шифр S'ten 1.2 S'ke дейін. Штрих сызық негізгі қолданылуы. Сызбада нәрсенің көрінбейтін контурының сызықтарын кескіндеу үшін қолданылады. Жуандығы 1.3 S'ten 1.2 S'ке дейін. Штрих пунктер сызық. Штрих пунктер жіңішке сызық. Негізгі қолданылуы. Симметрия осьтерін болып табылатын осьтік сызықтарды сондай-ақ доғалар мен шеңберлерді центрін көрсету үшін қолданылады. Жуандығы 1.3-ден 1.2-ге дейін. Кейін қос нүктелі штрих пунктер сызық. Негізгі қолданылуы жазбалардағы бөлу сызықтары. Жуандығы 1.3-ден